Батыс Қазақстан облысының азаматтық альянсы және Ауған соғысының мүгедектері мен ардагерлерінің облыстық қоғамының мүшелері Оралда жиын өткізіп, Нұртан партиясының 16-шы съезінде көтерілген мәселелерді қызу талқылады. Ақжайық өңірінен съезге делегат ретінде қатысып қайтқан Ауған соғысының ардагерлері Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған институттық реформаларды қызу қолдайтындарын айтты. Қазіргі заманғы кәсіби және автономиялы мемлекеттік аппаратты қалыптастыру, заңның үстемдігін қамтамасыз ету, индустрияландыру арқылы ел экономикасын әр тараптандыру жайы бүгінгі күн тәртібінде тұрған өзекті мәселелердің бірі. Қазақстандағы тұрақтылық пен келісім моделі әлемнің көптеген елдеріне үлгі боларлықтай. Осы уақытқа дейін мемлекетіміздің гүлденіп даму үшін жүзеге асырылған және нақ осы мүдде жолында алдағы уақытта атқарылатын ауқымды істерді біз қызу қолдаймыз. Мемлекетіміздің бет алған бағыт-бағдарының дұрыстығына бек сенімдіміз, дейді Ауған соғысының мүгедектері мен ардагерлерінің Батыс Қазақстан облыстық қоғамының мүшелері. Қазақстан Республикасы дүниежүзінде ең бейбіт ел. Біздің елімізге көршілес елдер бәрі қызға қарайды. Бізге ұнағаны өзім ойым. Мына қазақстандық кәсіпкерлерді қолдап, өзімізден шығатын таварларды өзіміз сатып алу. Сосын елбасының айтқаны, біздер мына туған еліміздің суы мен тұзынан, наннан артық ешқандай өнім жоқ деді. Біз соны қолдаймыз.